Келешекте еліміз араб елдері үшін халал хапқа айналуы мүмкін. Бұл туралы Қазақстан біріккен араб әмірліктері арасындағы бизнес форум кезінде айтылды. Өткен жылы біздің кәсіпкерлер ол жаққа қой тасымалдауды бастаған еді. Енді Қазақстан таяу шығыс елдеріне қандай өнімдерін ұсынуға мүдделі? Бұдан біз не ұтамыз? Зайнұр Байжігіт әңгімелейді. Өткен жылы бір-бірінен өте алшақ орналасқан елдер арасында 375 миллион доллардың жүгі айналған. Бірақ бұл көңіл марқайтатын көрсеткіш емес. Болашақта кемінде 1 миллиард долларға көтеру жоспарланған. Бүгін екі ел іскерлері бизнес форум кезінде осы межеге жетудің жолдарын қарады. Біріккен араб әмірліктері еліміздің таяу шығыстағы ең ірі сауда серігі. 2015 жылмен салыстырғанда былтыр алыс-беріс 3 есе артқан. Тәуелсіздік алғалы бері ол жақтан 2 миллиард доллар инвестиция келді. Ал Қазақстан ол жаққа 900 миллион доллардан астам қаржы салған. Бүгінгі бизнес форумда осы байланысқа серпін беретін маңызды құжат бекіді. Іскерлік кеңес құру жөнінде. Кеңес отырысы кезек-кезек бір жылы Қазақстанда, енді бір жылы араб әмірліктерінде өтеді. Ол кәсіпкерліктегі түйткілді жағдайларды сарапқа салатын үлкен алаңға айналуы тиіс. Мен Дубай қаласында туристік салада жұмыс істеймін. Біз сіздердің елдеріңізбен осы бағытта әріптестік орнатып, инвестиция құйғымыз келеді. Себебі Қазақстанның туристік әлеуеті өте жоғары. Энергия үнемдейтін шам шығарамыз. Араб әмірліктерінде тауардың бұл түріне сұраныс жоғары. Қазір бағасын қалай жеткізетінімізді талқылап жатырмыз. Таяуда нақты уағдаластыққа қол жеткізуіміз мүмкін. Араб әмірліктері ауыл шаруашылығы өнімдері тасымалын жолға қойғысы келеді, алайда осы тұста бірқатар кедергі бар. Ақтау порт арқылы жеткізу бір тонна 180 долларға шығады, ал ресейлік Новороссийск порт арқылы 80 доллар. Демек, ресей арқылы қазіргі кезде арзанырақ, бірақ бұл сұрақты Қазақстан темір жолының уәдесі бойынша олар жақын арада шешеді. Көліктік транзиттік мәселені шешу Қазақстанның араб әмірліктері нарығына ғана емес, өзге таяу шығыс елдеріне шығуына мүмкіндік береді. Қазір араб эмираты елдерінен бизнесмендер бізге шығып жатыр. Үлкен ауқымда 500 мың тоннаға дейін жаңағы жасмық чечевица дейміз ғой. Соны жаңа бұлар сатып алуға дайын. Ал енді бізде жылына 100 мың тонна ғана өндіріледі Қазақстанда. Ол 500 мың тоннаны жаңа эмиратқа қою үшін біз енді осындай үлкен кооперативтерді құруымыз керек. Келешекте еліміздегі индустриялық аймақтар араб әмірліктерінің басқарылуына берілуі мүмкін. Бұл бағытта олардың тәжірибесі мол. Ал біріккен араб әмірліктеріне Қазақстан арқылы Қытай, Ресей, Орталық Азия елдеріне өз өнімдерін ұсынуға жол ашылады. Зайнұр Байжігіт, Абылай Сейілбек, қорытынды жаңалықтар.